Соңғы 20 жыл ішінде Атырау облысының барлық аймақтарында Аллаға мінәжат ететін орындар тұрғызылды. Облыс аудандарында Қажымұқан, Мақат, Дассор, Бәйтерек, Темірәлі, Әт-Тақуа сынды ірі мешіттер салынды. Атырау қаласының өзінде бірнеше мешіт ел игілігіне берілді. Қарт Каспийдің жағасынан бой көтерген осындай құлшылық үйлерінің бірі Атырау облыстық Иманғали мешіті. Бұл мешіт әрине Алланың үйі. Кез келген азамат осы мұсылман жамағаты мінәжат ететін, мұсылман баласы құлшылық жасайтын орын ғой деп Алла үшін салып береді. Сондықтан мұны біз Алланың үйі деп айтамыз. Екі қабатты мешіт, мұнда ерлерге және әйелдерге арналған бөлме бар. Сонымен қатар мешіттің ішінде арнайы халыққа келетін ыңғайлы Құран оқитын, сол жерде неке қиятын, балаларға азан шақырып ат қоятын, сол секілді діни жоралғыларды қоса атқаратын өзінің бөлмесі бар үлкен. Сонымен қатар бұл енді сол кездері сол кездегі халықтың тұрмысына ыңғайланып екі қабатты зәулім мешіт ретінде салынған. Бұның дизайны шынында да басқа облыстардағы мешітке қарағанда ерекшелеу. Мешіт имамы. Иманғали мешітінің бас имамы Батыржан Берденұлы есімді азамат. Шымкенттегі Қазақ-Араб университетін араб тілі мамандығы бойынша тәмамдаған ол, Түркияда және Мысыр елінде білімін жетілдірген. Әуелі осы сала бойынша оқытушы болып бастаған Батыржан бауырымыз, Рахмет Самалы журналының редакторы, Хикмет баспа үйінің директоры болып қызмет атқарды. 2010-2013 жылдар аралығында Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің филология факультетінде PhD докторантурасында оқыды. 2013 жылдың қараша айынан бастап Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бұйрығымен Атырау облысы бойынша өкілі және Иманғали орталық мешітінің бас имамы болып тағайындалды. Енді біздің орталық Иманғали мешітінің ұжымы өте белсенді. Барлығымыз бірдей шараға көп атсалысамыз. Аллаға шүкір. Біздің мешітімізде найб имамдар бар, арнайы бекітілген бас мүфти хазіреттің бұйрығымен ұстаздар бар. Сонымен қатар бұл жерде кезекші молда дейміз біз, кезекші қосымша молдалар болады. Бірнеше уақыттан бері қызмет жасап отқан тазалықшылар бар, өте ықыласты, әрбір жұмысын шынайы ниетпен орындайтын жақсы апаларымыз бар. Сонымен қатар хатшылық бөлімі бар, кадрдың ішінде баспасөзіміз бар. Бірінші айтатын болсақ, сауат ашу бөлімі, оқу ағарту, екінші сұрақ жауап пәтуа бөлімі, сол секілді кісілері келген кезде оларды қандай мақсатта келді, қандай сұрақ жауап бойынша ма, оларды қабылдап алып жүріп отыратын кісілер жауапты нелері бар. Көп келетін сұрақтардың бірі ерлі зайыптылар арасындағы, енді ерлі зайыпты болғаннан кейін ұрыс керісте болады әрине. Енді сол уақыттарда болған түрлі жағдайларға байланысты, немесе әйел кісілер өзінің ерлеріне ренжіп келіп жатады, немесе ер кісілер осы әйелім осындай нәрсе болып жатыр, қалай істесем деген. Енді соларға жаңағы сұрақтарына жауап беру өте маңызды. Қолымыздан келгенше осы кітаптарымыздан қарап жауап береміз. Ал егер қатты күрделі сұрақтар болатын болса, осы еліміздегі fatwa.kz Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жанынан құрылған fatwa бөліміне кейгізде бағыттап жатамыз, келіңіздер. Мешіт атауы. Әуел баста мұндағы жұрт Алла үйін иман мешіті деп атап жүрді. Алайда жергілікті ақсақалдар ақылдаса келе, іргетасы қаланған күннен бастап, ашылған сәтіне дейін мешіттің басы қасында жүрген сол кездегі облыс әкімі Иманғали Тасмағамбетовтің ерен еңбегін ескеруді жөн көрген. Құлшылық орнына құжат әзірленер тұста ел ағалары оны Иманғали мешіті деп тіркепті. Бұл мешіт 2000 жылы 5 майда ашылған. Сол кездегі әкім Иманғали Тасмағамбетовтің тікелей қолдауымен ашылды. Жалпы басында
600 адамға арналған болды. Соңынан 2013 жылы қосалқы бөлмелер жалғанып, бұл 1500 адамға жеткізілді. Және 2013 жылы үлкен екі қатарлы дәретхана құрылысы басталып, сол жылы аяқталды. Жалпы қайырымды азаматтардың қолдауымен мешіттің шаруашылық жұмыстары атқарылып келе жатыр. Бүкіл атқарылатын шаруалардың барлығы осы садақалардан немесе қайырымды азаматтардың қолышымен бітіп үйлесіп жатады жалпы. Мешіт тарихы. Иманғали мешітінің құрылысы 1999 жылы басталған. Жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші, сауаптан үміт еткен жамағаттың бірі шама шарғынша қаржылай көмектессе, енді бірі өз қолымен Алла үйінің кірпішін қаласқан. Құрылыс жұмыстары қыс демей, жаз демей тоқтаусыз жүрді. Көптің тілеуі қабыл болып, 2000 жылдың мамыр айында құлшылық үйінің қақпалары келуші тұрғындарға айқара ашылды. Енді бұрын біздің кезімізде кішкентай кезімізде құсамалы деген бір мешіт болған Атырауда. Өзі кішкентай емес, ескіден жатқан. Енді 98-ші жылдан соң Тасмағамбет Иманғали деген әкіміміз болды ғой. Сол кісінің қолдауымен бұл жерде осы жерде мешіт салынды. Бұл жерде кезінде бұл жерде таптасы дым жоған жоқ. Қазір салынды, содан кейін 2011-ші 12-ші жылы кеңейтіліп тағы да жарып салынды. Біздер енді жамағаттар Аллаһтан тілек сұрап дұға қылып, қарттар бар, жастар бар. Бір мешіт керек болды ғибадат орны. Аллаһтан дұғамызды қабыл етіп, бұрында мешіт салынды бұл жерде қазір енді. Жамағат болып намаз оқимыз. Енді қазір мешіт деген жастарды дінге баулу орталығы ғой енді. Жастар көптеп келіп жатыр. Мешіт сәулеті. Иманғали мешіті Атырау қаласының орталығындағы Сәтбаев даңғылының бойында орналасқан. Диаметрі 7 метр болатын үлкен күмбезі алыстан көз тартады. Ғимараттың жалпы биіктігі 20 метр шамасында. Жалпы ауданы 1328 шаршы метрге теңеледі. Бастапқыда 600 адамға арнап салынған екі қабатты құрылыс кейіннен тағы да кеңейтілді. Мешіт екі мұнаралы. Бес уақыт намаз оқитын екі үлкен зал, Құран оқитын бөлме, медресе, кітапхана, ерлер мен әйелдер үшін дәрет алатын бөлек бөлмелер бар. Мешіт мінберіне келер болсақ, ол жоғары сапалы ағаштан жасалған. Сондай-ақ аулада 235 шаршы метрлік қосымша ғимарат бар. Онда имам және шаруашылық қызметкерлерінің бөлмелері орналасқан. Осы мешіт ашылған кезде Серғазы деген имам қызмет жасаған екен. Серғаздан кейін Қазыбек деген азамат жұмыс жасаған, одан кейін Нұрбек деген азамат жұмыс жасаған. Сол Нұрбек имамның кезінде осы мешітті тағы да кеңейтілген. Мына қосымша 700 орындық қосымша жалғанған дәретханасы үлкейтілген. Сонымен бұның алаңы тағы бір шама халыққа ыңғай ретінде жаңағы екі жақтан халыққа кіруге оңай болсын деп екі есік қойылған. Жалпы енді мешіттің дизайны дейміз ғой, сәулеті әдемі, сұлу. Мынау біздің Атырау мұнайлы өлке болғаннан кейін көптеген шетелдіктер, шетел азаматтары қалаға әртүрлі сапармен келеді. Осыдан Сәтбаев даңғылы болғаннан кейін, үлкен көшенің бойында тұрғаннан кейін кейде қызығып, сәулетіне қызығып, ішіне келіп осы мешітті тәнті боп тамашылап жатқан шетелдіктер де көп. Мешіттегі дәрістер. Атырау орталық мешітінде иман сабақтары жыл бойына үзілмейді. 7 жастағы баладан 70-тегі қарияға дейін іліміздеп мешітке келеді. Ұстаздардың алдында отырып, 6 күн бойы білімдерін жетілдіреді. Ұлдардың дәрісханалары бөлек, қыздардыкі бөлек. Дін сабақтары түгелімен арнайы сараптаудан өткен оқулықтар бойынша Ханафи мазхабы негізінде жүргізіледі. Ал негізгі басымдылық жас жеткіншектерге Құран әліпбиін үйретуге бағытталған. Мектеп арасында балдар қабылдадық. 60-ға жуық ер бала және 40-ға жуық қыз бала сабақ беруде. Ерлерге ер ұстаздар, әйелдерге қыздарға әйел ұстаздар мұғалімдер тағайындалған. Баршасы күнделікті 2 ауысым бойынша оқиды. Таңертең 10 мен 12 бір бөлімі бар, және де әбеттен кейін тағы бір 15 мен 17 арасында екінші бөлімі бар. Жаз айы болғаннан кейін жаздық лагерь ұйымдастырылып жатыр осы жерде. Осы жылда бізде осы 3 ай демалыста жазғы лагерь балдар шақырамыз. 2 ай көлемінде кейде 1,5 ай көлемінде балдарға жазық сауат ашу курсы ұйымдастырылады.
قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. Бұндай курста тек жаз мезгілінде емес, жалпы негізінде мешітте күнделікті дәрістер жүреді, күнделікті дәрістердің барлығы. Жалпы облыс көлемінде қала, аудан барлық мешіттерде күнделікті дәрістер болады. Ол дәрістердің жалпы бізде кестелері, программалары түзілген, жоспарлары құрылған барлығы. Енді біздің айталықта екінші айтатын қосатын нәрсеміз бар. Балықшы, осында да кентінің медресе бар. Осы мешітімізге қарамағында сол медреседе біз 2 ай курс ұйымдастырамыз. Ол курсқа осы облысқа қарасты 7 аудан, қала мешіттерінен оқимын деген азаматтарды 2 айлық курс оқытып, алдағы уақытта егер олар білімді шыңдаймын дейтіндер болса, біз оларды медреселерге ұсынамыз әндей. Немесе Нұр-Мұрак университетке ұсынамыз әндей. Бұл оқу бітірген азаматтар көбінесе мынау барған жерінде мешітте, имамға, мешіттің қызметінде, мешіттің тазалығына, түрлі салаларда мешітте жәрдемші болып қазір жұмыс атқаруда. Яғни молдалар деп айтамыз оларды біз күнімізде. Өздерімізге бәрі баршамызға мәлім, діни басқарма тұсынан білесіздер. Осы Хазіретті мүфтиіміз Ержан Қажы Малғажының бастауымен осы жастар ісі бөлімі ашылды. Сол жастар ісі бөлімі өздерімен осы қосымша біздер осы мешіттерімізде аудан-аудандарды аралап отырып, жастармен қоян-қолтық араласа отырып, діни насихаттар жүргіземіз. Жастарымызды осы өзіміздің дәстүрлі дініміз Абу Ханифа мазға бойынша соларға шақырамыз, тер жолда жүрген жастарымызды қайтарамыз және неше түрлі шаралар ұйымдастырамыз. Қоғаммен байланыс. Облыстың бас мешіті қайырымды жандармен көмекке мұқтаж кісілер арасындағы алтын көпір іспеттес. Мұндағы дін мамандарында қала бойынша жәрдемге зәру жандардың тізімдері, олардың әрбірінің жағдайы қаншалықты деңгейде мүшкіл екені жайында мәліметтер тіркелген. Рамазан айының соңғы күндері қолы ашық жандардың берген зекеті таратылып, ол өзге де жергілікті ауқатты кісілерге үлгі ретінде көрсетілді. Осы биыл Батыржан Берденұлының нұсқауымен 3 айлық курсқа молдаларға анағы жаназа рәсімдерін оқытып, киім пішу, мына әйел адамның киім пішуі, ер адамның киім пішуін, қандай рәсімдер өту керек, сондай жөн жоралғыларды біздер оқытып, 3 айлық курсқа аталарды, аға буындарды, жас жігіттерді оқытып шығардық иншалла. Халыққа біз ойлаймыз, осындай мешіттер салып берген кісілерге рахмет айтып, осындай мешіттерді әдемі етіп ұстап отырып, тыныштықпен, амандықпен осындай мешіттерде көбейіп жатса әрине нұр үстіне нұр. 2013 жылы тағайындалғаннан соң 2014-те осы Атырау облысының аймақтық өзінің сайты болсын деген мақсатта сайт ашқанбыз. Сол жерде қазір баспасөз қызметі бар, екі редактор бар, блогеріміз бар, бухгалтеріміз бар. Сол секілді шаруашылықты атқарып жатқан екі азамат бар. Мешіт болғаннан кейін мешіттің сыртын тазалау керек болады, ішін тазалау керек болады. Мынау бағбан ретінде қызметкерлеріміз болады, талына қарайтын, маңайына гүл егетін деген секілді. Барлығымыз өте бір үйдің баласы секілдіміз, барлығымыз бір-бірімізге аға деп сөйлейміз. Мен бас имам ретінде жаңағы басшы ретінде тапсырма бергенмен жұмыстан тыс барлығымыз аға інілі. Біріміз үйленіп жатсақ тойына қатысамыз, енді қазалы үй болып жатса қазасына ортақтасамыз. Енді Алла тіл көзден сақтасын, ұжымымыз өте ұйымшыл, белсенді, сондай бір керемет. Атырау облысындағы 7 ауданда осындай мешіттер баршылық. Олардың бір бөлігі қаланың өзінде жұмыс істеп тұр. Бағдарламамызға арқау болған Атырау орталық Иманғали мешітінің тыныс тіршілігі міне осындай. Бұл орайда күндемей, түндемей, бар уақытын Алла жолына сарып етіп жүрген дін қызметкерлерінің ерен еңбегін атап өтуіміз керек. Алла Тағала олардың істеріне береке берсін. Елімізде осындай иман ошақтарының саны арта бергей.